жаһаннан бірер ақпарат сауд арабиясындағы мұнай зауыттарына жасалған шабуыл әлемді энергетикалық шикізат бағасын бүгін күрт қымбаттатып жіберді соңғы мәліметке қарағанда нью йорк пен лондон биржаларында бренд маркалы мұнай құны бірден 19 бүтін бес пайызға өсіп 71 доллар 95 центке жетті ал американың vti сұрыбы он бес бүтін оннан бес пайызға көтеріліп 63 доллар 34 центке саудаланып жатыр кейбір сарапшылардың пікірінше мұндай шабуылдар алдағы уақытта қайта жасалып қара алтын нарқы әрі қарай өсуі мүмкін саудияның арамоко компаниясы абкайк және хураиск қалаларындағы зауыттарына жасалған шабуылды иранға арқа сүйген емендік шиит хуситтер өз мойнына алды жергілікті билік өкілдерінің сөзінше кешендер дрондар мен қанатты зымырандардың соққысынан өртенген шабуылдан корольдікте мұнай өндірісінің тәуліктік мөлшері бес бүтін жеті миллион баррельге қысқарды бұл әлем елдеріне күніне экспорталатын шикізаттың жартысына және Дүние жүзінде 24 сағатты өндірілетін мұнайдың бес пайызына тең көрсеткіш болжамдарға қарағанда саудия кек алу үшін енді иранға әскери соққы беру мүмкін сонымен қатар ақш президенті дональд трамп тегеранға жауап қайтаруды көздеп оқталып отырғанын ескертті ислам республикасы болса әрият пен вашингтон таққан кінәларды жоққа шығарып отыр